Ақталық теңіз жаяу әскерлері дайындықтарын пысықтады. Жауынгерлік оқу-жаттығу Оймаша полигонында өтті. Командалық шараға 400-ден астам әскери қызметші, 100-ге жуық қару-жарақ пен техника жұмылдырылды. Сарбаздарға елді мекенді заңсыз қаруланған құрамалардан тазарту міндеті жүктелді. Осыған байланысты батальондық тактикалық топ құрылды. Ұшқышсыз басқарылатын құрылғылардың көмегімен содырлардың күштері мен құралдарының жиналған жері анықталды. Олар берілуден бас тартқан соң қарулы құрамалардың көзі жойылды. Бұдан бөлек теңізшілер мемлекеттік шекараны күзетуді күшейтуге қатысты тапсырмаларды орындады. Ұлттық ұлан мен полиция жақын маңдағы елді мекендерді соғыс жағдайында құқықтық режимді қолдау шараларын жүзеге асырды. Батыл тойтарыс 2022 ведомствоаралық стратегиялық командалық штаб оқу-жаттығу барысында менің жеке құрамыма қойылған тапсырма Оймаша елді мекенінде заңсыз қаруланған құрамалардан тазарту болып тапсырылды. Жеке құрамыма қойылған тапсырма мүлтіксіз орындалды. Бұл оқу барысында барлық командирлер мен жеке құрам қаладағы шабылдау әдістерін жетік меңгерді.